Ассаламу алейкум, урметли телесерджилер, Милет телеканалында хабирлер, информацион программасы тақдым этле, студияда мен Алиме Кабилаева чалшам, ишымды кысатқа бойле мальмат. Бусени олимпик чемпионы Рустем Казаков 70 йыллығына кайдете, бу себептен Ангара койнде яңы спорт салоны ачылды. Эмде Кырым мөндислік педагогика университетінде хайрлавлар тедбірі кечерілді. Это оказалось не просто слова, а вот именно на деле. Приехала бригада, тут же начали работать, и вот они сделали прекрасный зал. Эльмара Бекирова ве Эдемин Асетов оз истидатларына тақдым әттелер, студентлер 38 бин рубле мукефатынан насыл найл олдылар. Невбетеки футбол матчы, Қызылташ яда Химки, нетижеве есап насыл. Буве дигер мәлімат бізім яйнымызда. Бірлешкен мемлекетлер, яне ООН тешкелятының халқара махкемесінде Гагада Украинаның Русияге қаршы давасы бақылы башлана. Киев айтаки Москва эко-конвекцияны бозды. Терроризм Гемали Айруф или Куреш аққында вераса дискриминациясының эпсі шекілеріні йоқ эту вақында. Русияде Украин тарафының арекетлеріні олған зыдетлеріні доғырламақ декілде Русия Федерациясына қаршы халқара махкеме дәрелерге мұраджат этмек үчін себеп тапмақ деп атлайлар. Киев сонки учил девамында инсан ахуқуқлары бойынша Европа махкемесіне 5 қаршы дава тізді. Экси Кырымда ведан баста инсан ахуқуқлары бозылувлары или қабатлануву или веда бірісі оксуз баллар висақат баллар хырсызлануда қабатлануф или. Шымдыкы вақытта олар эпсі адлие белгіленуф азетте болыналар. Бүгін Ахмежет районының Ангара койнде яңы спорт салоны тантаналы суретте ачылды. Айны Бубина 15 йыл эвел олимпик чемпионы Рустем Казаков сатын алған еді. Бұ вақыт девамында обу ерде яңы спорт салонына курма қарзусы иле яшады. Ниает, чок вақыт кечкен сон бина оңайтылы комплекске чеверілді. Эндіден бу ерде генч спортчылар идман этеджеклер. Бұ мерасим насыл кечкен ақта бізім левхамызда. Олимпик чемпионлар, неақты арзу етелер, яңы ғалебелер ве мукефатлар ақында, өсеятқан несілінің инкишафы ақында. Бүгін бірінші Қырым татар олимпик чемпионы Рустем Казаковның арзусы омурге кечерілді. Ангара койнде яш спортшылар үчін чоқ бекленілген спорт салоны ачылды. Олимпик чемпион Рустем Казаковның спорт клубы озышыны тап 2002 сене башлады. О вақытан берле бұ ерде чоқ чемпионлар тербиеленді. Ама о спортшыларға еңгіл олмады, оларның идманлары шарайтсы Бинада кечтелер, бина енді 50 яшында, дамындан суа қайды. Ама бүгін Капиталь Тамир ішлерден сон бұл спорт салонның корынышы бұтынлей башқа. Бұл әй ішке Русия Федерация Девле Думаме бұсы Руслан Бальбек де бұй үкізде қошты. Эрбір мескен ерде спорт салоны адлы ичтимай лейха черчевесінде бұл салонда Қырымның спорт дуниясының қысмы олмасына ме бұл ярдым әтті. Руслан Бальбек бюджеттен тыш паралар тапты, оларның ярдымы иле Тамир ішлер кечерілді, де спорт салонның тантаналы ачылуы олып кечті. Задача была отремонтировать спортзал в течение 2 недель, чтобы успеть сделать сюрприз и подарок не только для наших спортсменов, но и для нашего юбиляра, для символа крымской борьбы, это Рустема Казакова. Поэтому мы все сделали для того, чтобы сделать и ему приятное, и порадовать ребят новым спортзалом. На данный момент строятся спортзалы в Симферополе, в Судаке, в Белогорске. Уверен, что наша задача, основная цель этого проекта – спортзал в каждый населенный пункт, зайти буквально даже в самые населенные пункты, создать площадку, на которой бы наша молодежь сумела бы общими спортивными победами прославлять свой населенный пункт, свой родной край, и чтобы имя крымчан звучало далеко за пределами Крыма. Бірінші Қырым татар олимпик чемпионы Рустем Казаков Бубинаны да 15 йыл эвел идманлар үчін сатын алған еді. Ама Капиталь Тамир ішлер үчін пара тапмақ чәресі олмады. Бина пек қолайлы ерде ерлеше Рустем Казаковның озу білдіргеніне көре бұ ерде ресторан ачмақ мүмкін еді. Ама чемпион бұ ерде ерлі балалар үчін спорт салонына құрмаға қарар алды. О балалар яхшы шарайтлерде идман этмелері ақтар зуэте еді. Бұндан сон чемпион Руслан Бальбекке ярдым сорап мұраджат етті. Нетижеде 20 күн ішінде салон бұтын лей тамир етілді. Арзу керчеклешті. Спортшылар үчін яңы зал пейда олды. Оз 70 йылығына Рустем Казаков әң бұйық бақшышны елді етті. Окна во льду, стены холодные. Холодные. Он говорит, как вы здесь тренируетесь? Я говорю,
Вот так, Руслан Иванович, если есть такая возможность, я говорю, помогите нам для детей наших как-то облагородить это здание, и чтобы было тепло. Самое главное, чтобы тепло было. И он вот благодаря этому человеку, Руслан Исмаилович, который подтянул быстро бизнесменов, попросил, и они сами пришли, эти бизнесмены увидели, и они говорят, конечно, должны мы сделать для детей наших спортивный зал, чтобы они более в хороших условиях тренировались. И вы знаете, и вот это оказалось не просто слова, а вот именно на деле. Приехала бригада, тут же начали работать, и вот они сделали прекрасный зал. За счет этих залов спасаем детей от дурных привычек. Наша задача удержать их до 20 лет в спортзале. Кто будет чемпионом, может быть, мира, кто будет хорошим спортсменом, а кто будет хорошим человеком. Бинада бутунлей капиталь тамир кечерилде, пенджерелер, капулар, дамбе, қыздыров системасы дыңыштырылды, эмде душ одасы донатылды. Данный пристрой является санузлом. Здесь, значит, в санузле, вот мы сейчас находимся в душевой комнате. Здесь раковины для умывания, значит, у нас. Далее у нас идет туалетная комната. Здесь расположены 4 душевые. 4 душевые, где спортсмены будут после тренировки, значит, мыться. Бүгін бұл ерде байрам мұйты ұқым сүре қуванч мұзбе дұғылар ве ғалебелер қазанмақ мақсады топланғаларына терк етмей. Эркес оз тейсюратлары иле пайлашмаға азыр. Идманчылар есе оз невбетінде бөле шарайтлерді идманлар дамақ солдар кечкеніні білдірейлер. Очень благодарны, то, что нам создали такие условия для тренировок. Очень приятно, конечно, светло, все чисто, отопление. Водопровод, канализация, все это у нас сейчас есть здесь на месте, в зале прям. Фатих, пенджерилер, факты, сухоганда, дуарлар, бзлайды, ашинжик, неметлер, яхши, темызолды, ярыколды, сижаколды. Тез вақыт ішінде бұл спортсалонында тамир үшлер кечерілді. Бүгін істе спортшылар әнді яңы шарайтлерді ос идманларыны кечерелер. Мустафа Умеров бұл ерде үчелдан берлі идман әте, ұмыт әте кеден үшмелер оның арзусына өмірге кешірмеге ярдым әтерлер. Ве о келеджекте олимпик чемпион олур. Спортзал хороший, отличный, красивый, по сравнению со старым. Теплее стало, красивее стало, новый ковер поселили. Ридван Джабаров бүгін геншлер или бірабер кувана оқайдетеки Рустем Казаковның исрары ве Руслан Бальбекның қол тұтыва яқшы нәтижелер көстерір. Бұнен бірабер оз спорт валиетіні неден башлағанны қатырлады. Ровно 20 лет назад я был вот такой же маленький ребенок, и мой тренер пришел к Рустему Абдуллаевичу Казакову и говорит: дайте нам ковер, Рустем Абдуллаевич. Он нам дал ковер. И на этом ковре, на его ковре, который он нам подарил, выросло 6 мастеров спорта, 4 участника Европы. Энді бүгінден башлап генч спортшылар оз мақсадларына ве яңы ғалебелерге ерішмеге тұрышалар. Әрбір мескен ерде спортсалон іштемейлейхасы оз ішіні девам әте. Ве яқын вақытта дегер көйлерде де спортсалонларының бойле тантаналы ашылуы бекленіле. Алиме Кайбулаева, Алишер Алимов, Рамазан Аливапов, Миллет Ичун. Юнан Рома Куреши бойынша олимпик чемпионы Совет бірлігінде нам қазанған спортшы ве идманчы Рустем Казаков бусене 70 жылығыны қайдете. Бұл себептен бүгін Қырым мондислік педагогика университетінде тантаналы мерасим олып кечті. Рустем ағаны қайырламақ үшін Қырым акимиетінің векілері, зиялылар, артистлер ве студентлер топланды. Рустем Казаковның ады бүгін бұтын дүнияда белі. Бірінші Қырым татар олимпик чемпионы, Қырым татар халқына бұтын әлемге танытты. Немсе шәрінде Мюнхенде олып кечкен яз олимпик ойынларда совет күрешчісі Ағыр күреште, немсе спортшысы Ханс Юрген Вейліне еңіп, олимпик чемпионы ұнванны қазанды. Бүгін оның ерішмесіні тантаналы тәдбірде хатырладылар. Рустем Казаков будақаларына бұйук Эйджан іле хатырлай. Потому что 10 тысяч зрителей встали, аплодировали немцу. В первой минуте была сложная ситуация, я попал на мост, он меня поставил на мост. Вот представьте себе, 10 тысяч зрителей стали кричать, топать ногами, что вот, советский борец попал на мост. И что интересно, ушел я с моста,
И опять завязалась схватка, и где-то за 2 минуты 58 секунд я положил чисто на лопатки. Представляете, весь зал замер, какую-то секунды 10-15, тишина. Как это так? Немца положили на лопатки. Но тем не менее, так случилось. Бүгін Рустем Казаков үшін қайырлавлар яңғырай, оның үшін әң әсасы бұдегерлі спортшылар неселедір. Бүгін кек үнге өкележек чемпионлар үшін чоқышлер япа, оатта озевіні спортзал үшін берді. Бүгін оны қайырламақ үшін Фахриму сафырлер келділер. Это поступок, который достойный уважения. За 2 недели в кратчайшие сроки спортивное помещение готово для того, чтобы в нормальных, достойных условиях наши спортсмены, ориентируясь на наш символ, давали нам большие победы. Крым ждет их. Эта программа с его участием, под его знаменем, будет проводиться повсеместно. И уверен, что мы такие спортивные площадки с его участием откроем во всех населенных пунктах, вплоть до отдаленных сел, для того, чтобы наша молодежь сегодня жила в мире и согласии и самореализовывалась в рамках спортивных залов и прославляла свои населенные пункты, свой родной край, наш благословенный полуостров, далеко за пределами. Уверен, что Рустем Ага Казаков сумеет, будучи знаменем крымских татар, всех крымчан, воспитать еще не одно поколение выдающихся спортсменов. 1972 сенесі бүтін совет бірлігі нефеслеріні телевизор экранлары огынде топланды. Қырым Девлет Шурасы Ремзи Ильясовның бабасы Бұғалибенің шаты олды. Бүгін Ремзи Бей де Рустем Казаковны қайырлай. Бұл инсан Рустем ағамыз ма біле бір орнек. Қырымға қайтқанда мен онен бірінші күнлерден танышым, бірінші күнлерден чоқ кішілер яптық. Ярамай заманларда, ақылыңызда болса, 90-ның жылдарында, чок қалабалық қарама-қаршы заман еді. Уақытта да біздер тұрышайдық ве спортны, Қырым татар спортны аяққа тұрып, күрешшілер олсын, башқа бір спортшылар олсын, бере-бер чалыштық. Оның үшін оны насыл тілеге, саулық, чүнке саулық олса, дайыма бір шілер қызмет етмеге істеме. Қызметті енді тек милетке қызмет етеді. Да, бір екі инсан Қырым татар арасында бір олимпийский чемпион олса, да пек яқшы олыр деп. Анашты мен оны тенлейм. Русия Федерациясының президенті үгінде милетлер арамына себетлері бойынша Шураның азасы Искендер Белялы, Весақ Шер Мемуриетінің рейс Муавины Шериф Османов, Мешуш спортшына Харлап оңа дуа или саат бағышладылар. Я вам скажу, вы не немцы положили на лопатки, а вы положили на лопатки всех недругов крымско-татарского народа. От себя, от своей семьи, от нашей общественной организации хочу вам пожелать крепкого здоровья, успехов дальнейших, так как вы человек не тот, которому смотрят на свои года, а вы человек инициативный. Вы очень большую работу проводите не только в спорте, но и в общественной жизни и в жизни именно нашего народа. О, шунда де Рустем ага. Балабан бүйік ішілер япа халқымызға, бұзың яшларымыз әрберерде кезмейіп де бөле ярама елларда жүрмей спортнен оғырашалар. Оде оға бүйік ісесін қоша. Алла оға чоқ ұмыр берсін, саулық берсін. Рустем Казаковны қайырламақ үшін Ағыр Атлетика Федерациясының президенті Спорт Назира ве Спорт Федерациясының президенті келділер. Спорт Федерациясы адындан Рустем Казаковға Алуштар шәрінде деңіз янында участка бағышладылар. Бұндан ғайры Қырым Мөндеслік Педагогика Университетінің реберлігі тарафындан Қырым ве Украина нам қазанған артистлерінің іштірағы еле концерт программасы азырланды. Здоровье, чтобы ваша мечта воспитать олимпийского чемпиона как можно быстрее сбылась. Алла салу берсу сізге. Қырымда нам қазанған артист Урияне Кенжікаева Селсебіл ансамблі или Эдит Пиафның «Падам ерінай жерайд». Қырым ансамблінің ойыншылары милли ойын бағышлады. Рустем Казаковны яш спортшыларда хайрладылар.
Рустем Казаков – это очень выдающийся спортсмен по греко-римской борьбе. Я хочу равняться на него и тоже стать олимпийским чемпионом. И я его поздравляю с 80-летием. Эрбер Крым татары оз халқы Караманның ады иле ғурурлана Крым мөндеслік педагогика университетінің студентлері де қарлап сөзлеріні сеслендірділер. Хочу пожелать ему еще долгих творческих лет. Он очень многое сделал для нашего народа, и он наша честь. Рустем Ага для нас очень ценен, так как таких людей не часто мы встречаем, и надеемся, что в будущем у нас будет много таких людей. Он очень ценен также для нашего народа. Вот. Ну, я поздравляю его и желаю многих лет жизни и дальнейших успехов. Это, безусловно, важный день для крымско-татарского народа. Празднует Рустем Ага 70-летие свое, призер Олимпийских игр. Счастья ему, успехов. Бүгін мешур спортшының ады Қырымда ве бұтын дүнияда белі. Рустем Казаков 1972 сененің олимпик ойынларында тек Қырым татар халқыны дегілде бұтын совет бірлігіні мешур етті. Алимия Кайбулаева, Нариман Тарсинова, Сан Зивадинов, Миллет Ичун. Түневан ақшам Ақмежетінің меркезінде мескен Эф Янды Қырым Джумхурет бойынша Русия Февкуляде вазиет назерлігі баш идаресінің матбуат қызметінде хабер еткенлеріне көре, қаза юз берген ерге дериял ажеле қызметлер, шердің беледие қызметлері ве оқу қорчалайжыларды ғұртылды. Сәкенлер оз башымча квартираларны теркеттілер, бұ ерде янғын йоқ әтілу бойынша оператив штаб тешкіл әтілді. Янғынның сондыруде биналар яқын олғаны кедер әтті. Янған бинаға есе етмек ағыр олды. Екі сәттен сон янғын сондырылды. Әлек олғанлар ве зарар көргенлер йоқ. Янғынның себеплері тайын етілді. Ратлық күнлері Қарасу базар районының дағларында 4 яшыны толдырмаған Аблекім Аблекімов жойылды. Оғланчықның араштыруында Қырым Джумхуретінің мақсус қызметлері ве бұтын ярмададан бірқач бен инсан іштірак етті. Іштимай ақларда мәлімат тез дарқатылды. Аблекім 17 сәттен сон тапылды. Оз жесюр олғаны үшін ве бұтын қырымлыларға керек олғаны себебінден сақ қалды. Бала Кокташ қаяның етегінде көңілді инсанлар таптылар. Аблекім қарардан зәде ұшуды, вешімді қастаханеде болуна. Мұхбіріміз Сафия Шукурова бұ қараманнен ве оның айлесінен көрішті, ве тәфсілетлыжа тариф әтмеге азыр. Аблекім жұмартысы күні мартының 4-інде Қарасуф базар районының Кокташ көйінде жойылды. Бұ оғланчық яқында 4 яшыны толдыражақ. Ана бабасы бала жойылғаны ақтан мақсус қызметлерге хабер әттілер. Ичтимайықларда да баланы тапмаға ярдым әтініз деген мұраджат тез дарқатылды. Мы обратились в МЧС, позвонили, потом обратились, позвонили Крым-Спас и обратились в Нацгвардию. Ну, службы сразу отреагировали. Незадолго, как мы позвонили, они приехали и начали прочесывать лес. Они с собаками начали весь этот яр прочесывать. Потом вышли все с леса и встали в цепочку по 50 метров. Встали в ряд, человек 100, если не больше, наверное, даже было там людей. И спускаться вниз в яр. Крым-Спас қызметінің мудері Андрей Назаренко Қыдыруф операция насыл кечкені ақта тариф әтті. Участвовало порядка 600 человек. Из них порядка 30 человек МЧС России, порядка 30 человек руководствующим составом Крым-Спаса, 200 человек Национальной гвардии Российской Федерации, 200 человек МВД сотрудников. И остальная численность – это волонтеры и представители Российского союза спасателей. Кроме поисковых работ, МВД занималась совместно с волонтерами, занималась обходом сел. В 5:20 ребенок был найден волонтерами. Волонтеры выдвигались в этот район на автомобилях повышенной проходимости. Будахда Кокташ көйінден 3 километр месафеде Аблекім тапылды. Аблекімні қыдырғанда инсанлар қиындықларға арас келділер. Анда орман, дақ ве кечірілмеген ерлер барыды. Аблекім әвден 3 километр месафеде тапылды. Бұ ерден яқын суван бары ерлеші. Бұ ұфақ сөз тұтқан баланың башына дағы бармаға фікірі насыл келгені атта тасавур әтмек қиын. Ойыр дайым анасының ве 4 абласының сөзіні тұтайды. Никуда так не уходили. Первый раз такое. А так сестренка в основном Софиешка играют вдвоем.
Аблеким Весафия разылық алмайып қомшу балачихнен бәрабер ақбардақлар джеймаға кеттілер. Дағда олар болындулер қорқан оғланчық абласыны ве достыны қыдырып башлады. Күчік бала дағда жойылды. Осы қалды ве тоқтамаздан кеткені үчін геже сувығында ұшумеді. Бүтін вақыт ОФГ ел қыдырды. Аблекимнің құртыралуы мүджезедір. Ана бабасының фікіріне көре баланың екі доған күні олачық. Бұ июнің 5-ші ве таполған күні мартының 5-ші. Он отсюда далеко ушел. И он только лег, если он спал бы, его разбудить, ну, тяжело даже дома, он тяжело встает. А его пацаны вот как нашли ребята, они вот только подошли, испугались, говорит, мы сразу, что он лежит. Только дотронулись, он начал плакать, говорит, и Софиешку спрашивать. Где Софика? Где София? Февкуляды вазиет назирлігінің хадимлеріне ярдым көстермек үчін бенлернен инсанлар, эркеклер, қадынлар, балалар ве харт инсанлар қошылды. Зайырбей Абляким жойылғанын сат 13-те білді. Бірден ярдымға ашықты, веттек саба сатучілерде евге қайтты. МЧС келді, адамлар топланды, руслар да бар еді, татарлар, Симферопольден, Бағышсарайдан, әрбір жерден келділер. Қырымның ішінен әрбір жерден келділер. Кечесімен қыдырдық іште. Саат Мен саат 3-те қайтып келдім евге. Балалар, біздің балалар саат 4-4:30-да келділер. Сон саат 5-5:30-да Симферопольден, ну, Ахметшіттен балалар квадроциклдарымен келділер. Олар таптылар. Араштыру фейлі ерлі акимиет ве Кокташ көйінің фельдшері Банайноқтаның фельдшері Татьяна Калинина оғырашты. Бұ қадын қомшу көйлерінің сәкенлеріне ярдым сорап мұраджат етті. Вот буквально на крыльях летели люди в лес и для того, чтобы найти ребенка. У меня на ФАПе мы посоветовались с Ниной Александровной, с председателем, решили, что мы откроем ФАП и сделаем там на ФАПе сделаем штаб по руководству поисками ребенка. Переживали все, все волновались. И когда позвонили и сказали, что ребенок нашелся, это надо было. Я смотрела, как уезжала эта колонна, это было около 6:00 утра. И сигналили, ехали машины и сигналили. И просто волосы дыбом вставали от того, что вот действительно такая дружба, такая сплоченность между людьми. Один маленький этот ребеночек, один маленький этот смог сплотить столько людей между собой. Абляким ерлі хастаханының реанимация бөлігіне еткізілді. Харасуф базар хастаханесының невбетчі бала екімі Нияра Абдураманова баланың сақлығы ақта айтты. Состояние ребенка стабильное. На данный момент находится в реанимационном отделении с целью дообследования и динамического наблюдения. При проведенном обследовании, если все показатели будут в норме и общее состояние будет удовлетворительное, ребеночек будет выписан. Бұл құрдары Джамилиятмова фахиет іле екінленді. Әрбір инсан өз вазифесіні бежірді. Аблекімні тапқан инсан өз адыны сәслендірмеге істемейіп, белгісіз қалды. Я не знаю, как звать их, честно говоря. Они не захотели говорить. Я говорю, давайте хоть фотку оставьте, посмотрю, как, ну... Никто же не верил. Они приехали там на джипах, квадроциклы у всех. А милиция им говорит, здесь гаишник останавливает, здесь пешком, говорит, надо искать, не надо ходить с такими, ну, машинами остановила их. Они, говорит, это наши проблемы. Сели вот пацаны, они где-то около часу, как, ну, 12 час ночи приехали. Саволны всем джематам, всем людям, вот все, все помогли, никто так не остался. Со всего Крыма все собрались. С Перекопа, с Армянска, с Нижнегорска, везде. Феодосия, Старый Крым, все здесь были. Белогорские, Богатовские, Земляничные. Даже ребята вышли, 40 человек с Морского, оттуда шли все. На тракторах, ну на чем только, ну на всем. На всем движущемся, короче. Всю ночь искали, вот 5:00 утра нашли. Біз левха азырлаған вақытта белі олды ке, әнді ярын март 7 күні Абляким хастаханеден чықаралачақ. Бұ оғланчық ве оның ана бабасы не кечіргенлеріні тасавур әтмек қиын. Оғланың тақдері қырым халқының жесәретлігіне себеп олды. Бұ вақия бенлерчі белгісіз чешіт түрлі милет екелеріні бірлештірді. Сафия Шукурова, Санзивадинов, Милет үчін. Қырым федерал университетінің студентлері Эльмара Бекерова ве Эдемин Насетов на не гуль ве шалфей гидролатындан мармелад яратқан бірінші қырым татар магистрлері. Өзлеріні айрыжа көстерген студентлерге қырым жүмхуретінің девлет шурасында 38 бин рубле мектарында мүкефат берілді. Бізім телевизион тақымызға исет атылықларының лезетіні ашап бақмақ имкені берілді.
Эльмаз Бекирова, Ведия Минасетов, Крым Федераль Университетының ғұрырадыр. Бұл қожелақ мақсулатлары ғайрадан үшленіліп технологиясы, ве истисал механизация факультетінің магистрлері 38 бен рублилік мукафатын сайбляру олдылар. Емде бұ тесі дүфенде гіл, чүнкі бұ яшлар Крымдаки эфир яқ мақсулатындан натураль гидролатларыны ішлетіп, чықарылу флихасының муэліфлері олалар. Бұ иш үзерінде олар енді бұрқа чилар девамында чалышалар. Бұлдан дағары олар чешит конференцияларда іштірак етелер, олар бізім ғұрурымыз бұ мутихасыз шахслар. Мармелад усталары бізні ос лабораториясына мусаферлікке давет әттілер. Мүджізе тамам анда яратыла. Эдем тариф әткеніне көре инновацион технология да таталықлар саасында қоқы велезет берген адеттен тыш ингредиентлер ішлетіле. Бұ гүл, шалфей, нане, велаванда қоқылары. Бұ эфир яғлы мақсулатларының чешіті олар бұв дистилляция усулы іле яратыла. Мармелад пішірмек бойынша іш екі басамақтан ибарет. Біз оны ішлеткен сонра аппарат қызза су ве мақсулатының бұғы қошыла. Бұв эфир яхнен тюпеге көтіріле, сонра суву ве Флорентина ярдымынен айрыла. Мындан гидролатлар чықарамыз. Гидролатан рецепт бойынша біз керекли шерлеріні қошамыз, пішіреміз ве чешіт шекелерге төкеміз. Сонра о қойырам. Татылықлар атеште 3 дақа девамында 105 градус сыжақлықта пішірілді. Сонра оларыны чешіт шекілі сауытшықлар ічіне төктелер. Біз азыр мақсулатына бекілген вақытта яқ эфир технология ве ішлетіп бөлігінің башы, аятият илімлер намзеті, доцент Наталья Глумова, Эдем ве Эльмаз Энгузел студентлер жедвеліне көрсетілгені ақта тариф етті. Бізім ән яқшы студентлеріміз сентябр бірінден башлап Кубань университетінде 3 семез девамында тасыл алачақлар. Сонра имтиханларыны тапшырған ве курс ішлеріні язған сон Қырымға қайтачақлар ве дипломларыны язачақлар. Мутехасысларының сөзлеріне көре адеттен тыш мақсулатлар ішлетілуі іле яратылған татылықлар тығыз текстуранен беллі. Оларда биологик актив компонентлер бар. Бұндан ғайры олар лезетлі. Мына бойле дүлбер ве лезетлі мақсулатлар, яғни мармеладкалар бір сат девамында біз азырладық. Олар бек файдалыдыр. Бұ технологияның ярдымынен Бекирова Эльмаз ве Минасетов Эдемге Русия Федерациясының патенті берілежек. Сабриха Лиляева, Энвера Блязис, Миллет үчін. Кезлев шәһәрінің арена стадионында Қызылташ ве Химки футбол тақымлары арасында небетеке матч кечті. Бұ ачық қышлық купның екінші матчы олды. Матч насыл әсапнен екінленгенінің бізі мұхбермаз Мухаммед Зекириев біле. Бірінші таймның 5-ші дақасында Химки футбол клубы ойсырақыпілеріне бір гол ұрды. Екінші таймда Қызылташ футбол тақымы үшін муафықиетсіз олды. Ялталар 2 голыны қачырдылар. Нәтижеде 3-0. Химки футбол тақымы ғалибе қазанды. Хатырламақ керекміз, Қызылташ футбол тақымы Химки футбол тақымынен бірінші кере ойнай. Бұ команда мақсус Москва вилаятынден келді. Олар ойсырақыпілерінен тәжірибе іле пайлашалар. Химки футбол тақымының идманчысы Олег Столов білдірді ке, оның тақымы футболшыларының тактикасына огренді. Үшін Қырымға сықша кележек. Біріншіден мен Қызылташ футбол тақымынан тәшкір білдірмеге істейм. Спарринг пек яқшы кечті. Ойын ақында нет маға істерідім. Біз екі тәркіпнен ойнадық. Нәтиже еле мен пек мемнюнам. Қызылташ футбол тақымының президенті Альберт Куршутов айта ке, әрбір яны ойын тақым үшін бұяны тәжірибедір. Поступило предложение сыграть. Біз Химки футбол тақымынен ойнамаға ақта теклеф келді. Шымды олар мында футбол бойынша айдмалар кечерелер. Бұ футбол тақымы пек жидді. Керчектен біз оларының сәвиесіні ве кімнен ойнажағыны алла едік. Ама біздің футбол тақымымыз күшлі тәжірибелі спортшыларынен ойнағанын істейміз. Максим Широков Химки футбол тақымының ойыншысы. О футбол іле 14 ел девамында ораша. О білдірді ке, Қызылташ футбол тақымынен ойнамақ мерқылы олды. Чүнкі оларының рахыплері яқшы хорчаланды. Ғалибе Қазанмақ істегі пек бұйық еді. Матч контрольный для нас. Бұ матч біз үшін пек мұйым. Рахып іле ойнамақ пек қиын еді. Чемпионатның келечек дәресі әнді бұ бәрде марттың 18-інде башлана. Ойыншылар әнді чемпионатқа азырланалар. Олар үмітетелерге әр бір тақым істеген нәтижеге ерішір. Мухаммед Зекириев, Ибраим Ганиев, Миллет үшін. Шымдылік бұ әпсі мәлімат бізі мұхберлеріміз әнді яңы мәлімат өзерінде чалышмаға девам әтелер, оның үчін келеджек хабирлер информацион программасыны саат 20:30-да. Асана Бибулаев іле қачырманыз. Ярынға қадар сағылтнен қалыныз.